Ассаламу алейкум, қадырменді жанкүйер қауым, сіздер Алматы телеарнасында әдеттегідей аптаның алғашқы күні эфирге шығатын спринт спорттық бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Еліміздегі және төрткүл дүниедегі спорттық шаралардан хабардар болғыңыз келсе, арнамыздан алыстамаңыздар. Семсерлесуден Алматының ашық біріншілігі өз мәресіне жетті. 300-ден астам спортшы бас қосқан бәйгеде өнерпаздар қылыш, шпага және рапирамен семсерлесті. Байрақты бәсекеге Қырғызстан құрамасы да қатысты. Ал 3-ші шілде күні ұлттық құрамамыз Ресейдің Қазан қаласында өтетін универсиадаға аттанады. Семсерлесуден Алматының ашық біріншілігі өз мәресіне жетті. 300-ден астам спортшы бас қосқан бәйгеде өнерпаздар қылыш, шпага және рапирамен семсерлесті. Байрақты бәсекеге Қырғызстан құрамасы да қатысты. Семсерлесуден Қытайдың Шанхай қаласында өткен Азия чемпионатында бас жүлде ұтқан Эльмир Әлімжанов командалық сайыста жеңімпаз атанды. Азия чемпионатында алтынға қол создым. Жаз маусымында 3-1-дей әлемдік деңгейдегі жарыстар өтеді. Сондықтан дайындықты пысықтап жатырмын. Өткенде жарақат алып қалғанмын. Соған қарамастан жаттығумен емдеу шараларын бірдей алып жүрмін. Негізі универсиадаға баратын мақсатым тек қана медаль алу. Себебі бұл менің соңғы мүмкіндігім. Келер жылы жасым ұлғаяды. Қылыштасудан топтық сында Алматы қаласы бірінші орын иеленді. Ал 2-ші және 3-ші орындарды оңтүстік Қазақстан мен Шымкент қаласының спортшылары бөлісті. Жеке сында Руслан Құрбан Банов алтыннан алқа тақса, Дмитрий Алексанин күміспен күптелді. Ал Эльмир Әлімжанов қола жүлдені қанағат тұтты. Естеріңізге сала кетсек, 3-ші маусым күні семсерлесуден Қазақстан ұлттық құрамасы Ресейдің Қазан қаласындағы өтетін универсиадаға аттанады. Ақштың Машантукет қаласында аяқталған бокс кешінде қазақстандық боксшы Геннадий Головкин британдық Мэтью Маклинге қарсы жекпе-жек қорытындысында қарсыласын нокаутпен ұтып, өз атағын қорғап қалды. Гонг үні естілместен Гена басымдықты бірден өз қолына алды. Бірінші раундта қос боксшы аңдысып, тактикаларын іске асыруға тырысып бақты. Осы тұста Генаның қарсыласқа дартып үлгерген 2-3 шойқын соққысын айта кетуіміз керек. Мэтью де қарап қалған жоқ. Реті келгенде жауап соққыларын беруге тырысып жатты. Ал кездесудің 3-ші раунды рингте кімнің жеңіске жетеді етіндігін толықтай анықтап бергендей. Генаның ойын басындағы қарсыласын шаршатып алуды көздеген тактикасы ақыры өз жемісін алып берді. 3-ші раундтың соңында Қазақтың сайын даласынан шыққан сары алтыны Геннадий Головкин Маклинді екі бүктеп сұлатып салды. Генаның оқыс 3 соққысының бірі бауырына дөп тиіп, Маклин аузымен ауа қармап ақырды. Ирландиялықтың әуселесі тек 2,5 раундқа ғана жетті. Көзі көгерді, қабағы жарылды, кеудесін басып жер сүзе құлады. Осылайша қазақстандық Геннадий Головкин өзінің 27-ші кездесуіндегі 27-ші жеңісіне жетті. Оның 24-ін нокаутпен ұтқанында айта кетейік. Осы жеңістің арқасында Геннадий 350 000 ақш доллары сыйақысын алса, жеңіліске ұшырағанына қарамастан Маклин 300 000 доллар қаржыны қанжығасына байлайтын болды. Биылғы жылғы Қазақстан барысы турнирі өз мәресіне жетті. Шығыс қазақстандық палуан Айбек Нұғымаров турнирдің жеңімпазы атанды. Ол ақтықсында Қарғанадан келген Ержан Шыныкеевтің жауырынын жерге тигізіп, таза жеңіске қол жеткізді. Өткен жылдың барысы атанған жамбылдық палуан Бейбіт Ыстыбаев жартылай финалда сүрінді. Ержан Шыныкеевпен белдескен ол тартысты сында қарсыласына жол берді. Дегенмен төрешілер алғашында Бейбіттің қолын көтерген болатын. Кейін өзара дауласқан қазылар алқасы ақыры бір шешімге келіп, жеңісті Шыныкеевке қайта ұстатты. 3-ші орын үшін белдесуге Ыстыбаев шығудан бас тартып, қола жүлде шымкенттік Жұманазар Ерсұлтановқа бұйырды. Осылайша Қазақстан барысы 2013 атағын жеңіп алған Айбек Нұғымаровқа 150 000 ақш доллары мен алтын белбеу, тайтұяқ және автокөлік сыйға тартылды. Дәл қазір Корея елінің Инчхон қаласында жабық кешендердегі жауынгерлік жекпе-жектерден Азия чемпионаты өтіп жатыр. 11 спорт түрінен 100 медаль сарапқа салынатын байрақты бәсекеге біздің елдің спортшылары да аттанды. Жарысқа кетерде журналистер үшін арнайы баспасөз мәслихаты ұйымдастырылды. Жақын күндері еліміздің спортшылары Кореяның Инчхон қаласына аттанады. 29 маусым мен 6 шілде аралығында жабық кешендер және жауынгерлік жекпе-жектерден 4 Азия ойындары жалауын желбіретеді. Бұл ойындардың ерекшелігі олимпиада ойындарына кірмейтін спорт түрлерінен жарыстар ұйымдастырылады. 11 спорт түрінен 100 медаль сарапқа салынады. Қазақстанның спорт делегациясынан 76 спортшы 7 спорт түрінен өнер көрсететін болады. Атлеттеріміз 76 медаль сарапқа салынатын бәйгелерге қатысады. Ең бастысы айта кететіні, жабық кешендердегі Азия ойындары алғаш рет ұйымдастырылғалы отыр. Біз осы жақында 8-ші июнь күні Таиланд мемлекетіндегі Кох Самуй дейтін острова дайындалған болатынбыз. Біз ол жақта үлкен сбор өтіп, мықты дайындықтар өттік, тайцылармен бірге тренировка жасадық, және басқа да мемлекеттерден спортсмендер болды, олармен бірге парада тұрып жасадық. Дайындық өте керемет өтті.
Және де жарыс жөнінде біз жарысқа дайынбыз деп айталамыз. 100%-ке дайынбыз деп айталамыз. Оған дейін Азия ойындары Бангкок, Ханой, Ашхабад қалаларында өткен болатын. Алдағы спорт бәйгесінде атлеттеріміз жеңіс тұғырынан көрінсін деп тілейміз. Суға секіруден Қазақстан ұлттық құрамасы Қытайда өтетін әлем біріншілігіне дайындалуда. Осы күнге дейін бұл спорт түрінен ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктеріміз жоқ. Бар үмітіміз жастарда. Өткен аптада 3-ші жастар ойыны өткен болатын. Үздіктер анықталып, аспан асты еліне аттанып, намысты қорғайтын спортшылар іріктелді. Алматыда суға секіруден 3-ші жастар ойындары өтті. Турнир регламенті бойынша трамплиннің 1 және 3 метрлік тұғырдан қыздар секірсе, ұлдар биіктеу тұғырдан, яғни 5, 7 және 10 метрден секіруден сынға түсті. Қазақстанның 5 облысынан 40-тан астам спортшы бас қосқан бәсеке тартысқа толы болды. Саңлықтарымыз суға секіруден әлемдік сындарда көңіл көншітерліктей нәтижелерге әлде болса қол жеткізе алмай келеді. Дегенмен қазіргі уақытта қайта жаңғыра бастаған бұл спорт түрімен айналысатын жастар көбейді. Қазылар алқасы спортшылардың акробатикалық элементтеріне және суға секіру тазалығына бірден 5 балға дейін қойды. Жалпы командалық есепте Алматы қаласының спортшылары бірінші орынды иеленді. Ал облыстық және Астана қаласының суға секіру шеберлері сәйкесінше 2-ші және 3-ші орындарды қанағат тұтты. Суға секіруден Қазақстан құрамасының мүшелері енді Қытайда өтетін әлем чемпионатына дайындықтарын бастайды. Алматыда гандболдан жасөспірімдер арасындағы Азия біріншілігі өтті. Құрлық біріншілігінде 5 команда бақ сынады. Корея, Қытай, Жапония мен Өзбекстан сондай-ақ Қазақ елінің қыздар құрамасы өзара кім мықтыны анықтады. Жарыста үздік шыққан команда күзде Хорватияда өтетін әлем біріншілігіне жолдама алды. Турнирде көзге түскен спортшы ұлттық құрама жейдесін киіп, халықаралық турнирде ел намысын қорғайды. Байрақты бәсекенің қорытындысы келесі репортажымызда. Алматы шахарында гамболдан 12-ші Азия чемпионаты өз мәресіне жетті. Осы уақытқа дейін барлық командалар арасында тартысты ойындар өтіп, кімнің қандай деңгейде екендігі анық байқалды. Бірі ұтып жатқанда екіншілер сәйкесінше ұтылды. Алматыдағы Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында гамболдан қыздар арасындағы 12-ші Азия чемпионаты өтуде. Азия құрлығынан Жапония, Корея, Қытай, Өзбекстан және Қазақстан өзара мықтыны анықтауда. Үздік шыққан команда әлем біріншілігіне жолдама алады. Дәл қазір Қазақстан құрамасы Қытай құрамасына қарсы ойын өткізуде. Турнир барысында барлық командалар бір-бірімен кездесіп, айналымдық жүйе бойынша кім мықтыны анықтады. Қытай құрамасы Қазақстан қыздарына қарсы ойнаған кездесуде біздің команда матчты сәтті бастады. Алғашқы таймда әжептеуір алаңға шыққан қожайындар екінші кезеңді қонақтардың басымдылығымен өткізді. Бұрымдық қыздарымыз қанша тырысқанмен де қытайлықтардан айламызды асыра алмадық. Қорытындысында еліміздің гандболшыларынан Қытай елінің бойжеткендері 18-20 есебімен басым түсті. Алдыңғы ойындарға қарағанда біз бүгін нашар ойнадық. Қарсылас бүкіл мүмкіндіктерін жақсы пайдаланды. Біз көбінесе қорғаныстағы телестік. Жалпы қолымыздан келгенін бәрін жасадық. Мойындау керек, Қытай құрамасы бізден әлде қайда мықты. Келесі ойынды жерлестеріміз турнирдің фавориті саналатын Корей құрамасына қарсы өткізді. Айта кетейік, Корей қыздары қазіргі таңда сары құрлықтағы мықтылардың бірі. Алаңға шыға салысымен Корей елінің бойжеткендері қыздарымызға дес бермеді. Қазақстан қыздарын 16 доп айырмашылығымен ұтқан Корей құрамасы енді келесі ойынды аспан асты елінің қыздарына қарсы өткізді. Ойын біз үшін ауыр болды. Корей құрамасы қорғаныста сауатты ойнап, біздің шабуылшыларды тырп еткізбеді. Дегенмен шәкірттеріме рахмет айтқым келіп тұр. Олар бүкіл күш жігерін салып, аянып қалмады. Соңғы турдан кейін медальдар таратылды. Корея елінің гандболшылары 37-28 есебімен Қытай құрамасын жеңді. Осы турнирде бір ретте ұтылмаған Корей құрамасы 4-ші жыл қатарынан Азия чемпионатының жеңімпазы атанды. Ақырғы ойында 37-40 есебімен жапондықтарға жол берген жерлестеріміз жанарларымен жер шұқып қалды. Сонымен Корей құрамасы алтыннан алқа тақса, жапондық гандболшылар күміспен көтелді. Ал аспан асты елінің қыздары қола медальді қанағат тұтты. 4-ші және 5-ші орындарда сәйкесінше Қазақстан және Өзбекстан құрамалары жайғасты. Өткен демалыста Алматы іргесінде Еуразиялық дрифт сериясының алғашқы кезеңі өткен болатын. Жарысқа Қазақстан, Қырғызстан және Ресейден 14 спортшы қатысты. Дрифт өте әдемі спорт түрі, сондықтан жанкүйерлер көптеп жиналады. Дрифтті Қазақстанда дамыту керек. Сіздерде мұндай мүмкіндік бар. Біз бұл жерге шеберлік алмасу үшін келдік. Соңғы жылдары дрифт үлкен қарқынмен дамып келеді. Бұл спорт түрінде жүргізушілердің жеке шеберлігі маңызды, жанкүйерлердің қызығушылығы да осыдан туады. Жүргізушіні бағалау бірнеше сатыдан тұрады. Олар жылдамдық, көркемдік, бұрылыстың көркемдігі мен жүргізу.